Жаңғақ теріп жүрген сәті. Иә. Міне, жүр, жүр. Атасымен. Иә, иә. Давай. Вот зелененький. Вот, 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 вот. Вот зелененький. Иә. Вот здесь. Ага. Gördün mü o? Bu olacak. Мынау жаңғақ ағаш екен ғой, иә? Иә. Осында қанша жыл келгенде мынадан жаңғақ шыққанын көрмеппін. Бірінші рет көріп тұрмын. Жаңғағы бар ғой. Оны бұрын теріп алады. Қиын жылдарда. Вон еще лежит рядом. Вот еще лежит. Вот, вот оно там лежит. Эй, вон там, вон такой. Маленький, вот он. Енді тазалаймыз барып отырып. Енді тазалаймыз. Вот еще один. Вот еще нашел. Енді тазалаймыз. Тазалаймыз. Опа. А Ташкин дом? А может, через чистить будем? Не будем чистить? Мынау сіздің еккен гүлдеріңіз екен ғой, иә? Иә, мінекей. Анау жақтан бастап. Әне көк гүлдер өсірсеңіз, нағыз сұлу. Мынау көк гүлдер. Иә. Мынау айгүл дейді мынау. Сап-сары ұзын. Айгүл дейді. Қазір жабылады, түнде шығады. Түнде ашылады. Маска. Мынау да мынау соның тұқымы, мынаның тұқымы. Бірақ ақ. Ақ. Әлі біреу сәл ашылған жоқ әнекей. Мынау тұр әлі ашылмаған. Күзде ашылады. Мынау қызыл. Мынау ма? Иә, қызыл болып, иә. Қып-қызыл болып ашылады. Андай сұлу гүлдер. Раушан гүл. Осы биыл егілген бе? Иә. Былтыр ма? Былтыр. Адамның бойында. Мінекей раушан гүлі. Тамаша шыққан. Өскен раушан гүлдер. Иә. Тағы қандай аттар, қандай мыналардың? Мынаның аты Георгин, мынау, мынау. Олардың аты Георгиндер. Мына былай неде жай жерде былай өседі, мынандай. Былай өседі. А, еще сейчас, иә. Мынау, мынау сары гүлдер бархатцы дейді. Бархатцы дейді. Сары гүлдер. Анау гүлдің атын білмеймін, мынау не. Шашақтары түсіп жатқан. Біреусі үлкен болып еді, бұны сынып қалды анау. Мына жер сынған жері көрініп тұр. Жел соғып, содан ағаш байлағаннан кейін сразу ағаш байлап қойып жіберген. Ағашқа байлап қойып жіберген. Оның ондай өсетіні сезген жоқ ондай. Ұзын болып өсетіні. Көшеде өскенде былай тізеге шейін өседі олар. Бұл жердің енді қуаты басқаша ма? Есугайдың арқасында. Бірінші еккенде ол қурап қалды ғой, иә? Иә, 93 жылда, 2003 жылда, мынау неде, мен неге мүшелге жеткенде. Осы гүлдер, осы гүлдер, осы жер, сол магазин алған ұрықтар, сол су суғарылған, тыңайтқыш қоспаймын, бәрі қурап кетті. Мынау бала дүниеге келгеннен кейін, соның мамыр айында туды, 3 мамырда. Сонда мамырдың 15-іне бастап, мен уже енді жатқан жеріне көтеріп кеттім, аурудың жатқан жеріне. Ақырындап жерді қазатын болдым. Ақырын жерді қазып, гүлдерді еккенде осындай көп шықты. Былтыр. Былтыр осындай көп шықты. Енді осы жылда тағы да ода мынау болған жоқ, мынау қосымша, мынаусы. А мынаусы орташа болады, мына жақсы. Былай, мына шетте. А мынаусы бәрі егілген. Сол жылда анау виноград не берді, жүзім берді, жемістерін. Оны есеге бәрін теріп жеп қойды, соны ешкім берген жоқ. И бірінші жаңғақтардың несі көп түсті. Бұрын болмайтын жаңғақтардың. Бір, екеу, үшеу. А мынау шиыршықтар, еноқтар. Ағашқа жіберді. Қазір бұрын бәрі таңқалатын, қандай жақсы ағаш, қызық ағаш. Гүлдері жасыл, қызыл деген жандар келсе, алыстан. Бірінші қазанның айы бәрі гүлдеп тұр. Кішкентай гүлдер, өте сұлу гүлдер. Қазір бұлар күндіз ашылады, иә? Иә, күн шыққанда ашылады. Иә, түстен кейін жабылады олар. Сондай несі. Күнді жақсы көреді. Кілем дегені олар осы гүлдерден не портрет жасайды парктарда. Бірақ ол өскенде мынандай 1-2 сантиметр болып өседі. Жасыл, көк, ақ, 7 түсі бар соның. Солардан портрет жасауға болады. Парктарда сонда портрет жасалған осы гүлдерден. А бізде мынандай болып өседі. Ешқандай портретке жасалмайды. Мына иттің аты Дос қой, иә? Иә, Дружок. Дружок, Дружок соған. Көшенің иті, балалар бәрі жақсы көреді соны. Ешқандай шынжырға неге отырған жоқпыз, далада бәрі де біледі. Бәрін қолдарын жалайды. Ойнаса олармен шауып ойнайды, қой бермейді. Ау жаным, ау жаным, ау. Ау. Ойбай, оның несі қайда қойды? Жаңғақтарын. Өзі алып жүрген ғой? Түсті салбырап. Бұл ұрықтары ғой, міне, ұрықтары. Деген жарылып, одан ұрық қояды. Уақ, уақ. Тардан дуақ. Солар. Ау жаным, ау. Мынау сіздің демалатын жеріңіз ғой, иә? Саялап. Демалатын жер, мынау тағы да мына жерде таңертең, иә, жаттығу жасауға былай кішкене. Өзім, иә. Кел, кел. Кел, кел. Кел. Қой, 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 қой. Ол не кушает орехи, дочка. Он же орехи не кушает. Он жемет орехи. Иди, иди, иди. Он жемет орехи. Я пойду. Сейчас будем чистить. Я. Палку, да. Ескі нешеде? 2 жастан, 2 жас, 2, 5 ай. Мамырдың 3-інде дүниеге келді ғой. Октябрьдің 3-інде. 5, 10. Мен жоқта дүниеге келді ғой. Иә, иә. Мен 2 жыл болды келмегелі. Иә, иә. Әнеки, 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 кетті ағаш. Тәп менің мүшелімді туды. 5 мүшел. 5 мүшелде немере келді. Осы әдемі гүлдер сізге мынау материал дүниенің жаңағы азабынан құтылуға, иә, одан кейін гиперкеңістік сезінуге көмектесетін де бар. Деген ғарыш құрылысшысының енді менің таңдаған нағыз деңгейім сол гүл болды. Тастарға менің онша қазақша да жақын емес зат. Мал ұстауға да шама жоқ. Мал жануар дүниесінде. А нағыз маған жақын осы гүлдер. Гүлдерде сондай несі жоқ пайдасы. Сұлулық. Ешқандай пайда жоқ. Сұлулықтан басқа ешқандай пайда жоқ. Бірақ маған жақсы таңертең шығамын, отырамын мына ана жақта. Сезімге жақсы әсер етеді. Сезімге, иә, иә, медитацияға. Бәрі де сол скамейка тұрған сол медитация. Мынау бұрыш бәрі. Осы төмен-төмен түсетін гүлдер болып, мынау композиция болып жасалған. Мына қазір уже қурап кеткен гүлдер аппақ болып былай жапырақтары қар сияқты. А мынаулар төбе сияқты. Сол төбенің етегінде қар сияқты. Деген мынау көтеріліп көтеріліп төмен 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 аяғында анау гүлдер көресің. Сонда бұл сізге мына жоғары дүниедегі иә бақты елестете ме көзіңізге? Елестетеді, иә, сол гиперкеңістіктің сол бақтарына енді ұқсас. Ол оның деңгейі биіктеу, бірақ мынау ұқсас. Бірдей ғой. Ұқсастық заңымен, иә. Иә, ұқсастық заңымен теңдес бәрі. О дүниеде біздің дүние сияқты форма дүниесі бар, сосын анау астрал дүниесіне ұқсайтын анау күмбірлеген дүниелер. Ал ментал дүниені ол таза идея дүниесі. А одан биік 7-ші деңгей ол Құдайдың, Тәңірдің дейді, иә, соның несі, мекені. Оған, енді оған әлі ерте оны ашуға, кітапқа кіргізген жоқпын. Айтқаннан кейін аны анықтама жасау керек қой. Анықтама жасауға менің құқым да болған жоқ, шамам да болған жоқ, оны қандай екенін білмеймін әлі. Мен әйтеуір былай барып тұратын сол бірінші деңгей, гиперкеңістік. И кішкене былай шеттен көрген сол күмбірлеген дүниенің несі. Құдіреті, күмбірлеген дүние. Ой, байлықтар, ой, түсіп кетеді, ой, түсіп кетті, түсіп кетті. Опа, опа. Таңертең суық. Қазір таңертең суық мына жерге отыруға. Бізге мына киізді астына саламын. Былай отырамын, былай жерге былай, былай, былай жиналып. Былай жиналып отырамын. Істеп мынаны. Мына пранаямы жасам былай. Пранаямы жасам. Сөйтіп ана сондай нелерді. И былай кішкене денеге былай жаттығуға былай. Қиын емес нелерді. Былай тұрып қолды сермеп неге уже жараспаймын. Жоқ, жоқ, керек керек. А былай ақырындап ақырын жасайтын енді жасау керек, әйтсе денені ұстау керек, шалға. Ақырындап, ақырындап қимылдау дұрыс.